Менің аты жөнім Өмірхан Алтын. Мен Германияның Мюнхен қаласынан келдім. Қазақстанның тәуелсіздігіне де 25 жыл толып отыр. Мен ойлаймын, егер Қазақстан қазақ елі, қазақ жұрты тәуелсіз болмағанда, біз өткенде елі үшін, жері үшін, діні үшін жанын берген, басын берген ата-бабаларымыздың күресі болмағанда, біз тәуелсіздікке қол жеткізе алар ма едік? Сондықтан қазақ айтады ғой, аруақ риза болмай, тірі байымайды дейді. Біз аруақты риза қылайық деп, Алла жолында аталарымызды еске алайық деп, негізгі мақсат асылында аталарымыздың күрес жолын, аталарымыздың ұлты үшін, жері үшін, елі үшін, діні үшін төккен терінің мақсатын, күрестің мақсатын келесі ұрпақтарға жеткізіп кету. Егер біз мәңгілік ел боламыз десек, мәңгілік тәуелсіз Қазақстан боламыз, қазақ ел боламыз десек, өткендегі аталарымыздың күресін келесі ұрпаққа жеткізу, соларға дәріптеу болу керек. Біздегі негізгі мақсат сол. Шетелде тұрған, әсіресе Еуропада тұрған қазақтар үшін биыл өте маңызды бір жыл. Неге десеңізді, біздер шетелде жүріп, аңсап, сағынып, жылап дегенде қол жеткізген тәуелсіздігімізге, еліміздің, жеріміздің, жұртымыздың тәуелсіздігіне, қазақ елінің тәуелсіздігіне биыл 25 жыл толып отыр. Бұл біз үшін үлкен, аса қуанышты бір тарих дата. Осы қазақ елінің 25 жылдық тәуелсіздігі бүкіл қазақ еліне, қазақ жұртына құтты болсын. Осы жолда тер төккен Қазақстан мемлекетіне, Қазақстан мемлекетінің жетекшілеріне, Қазақстандағы бүкіл ағайын туыстарға шын жүректен алғысымызды айтамыз. Тек айтарым, тәуелсіздігіміз мәңгі болсын, еліміз, жұртымыз аман болсын, береке бірлігіміз әр уақытта нығайып күшейе берсін.